Төбемізден өткен тоқ ауру қылып біткен. Елордада тұтас бір көшенің тұрғындары 24 жылдан бері жоғары кернеулі бағаналармен алысып келеді. Айтуларынша соның салдарынан әр үйде онкологиялық сырқатқа шалдыққан адам өмір сүріп жатыр. Дерт меңдеген біраз азамат о дүниелік болып кетіпті. Бұлай жалғаса берсе қынадай қырылып қаламыз ба деп қорқады олар. Мәселенің мән-жайын Елордадан Елдос Есенбол айтады. Дәл осы жоғары кернеулі бағаналарды орнатқаннан кейін бұрынғы күлтегін қазіргі Бишқайың тұрғындарының басынан бұл тарылмай қойыпты. Айтуларынша қазір шамамен әр үйде онкологиялық дертпен ауыратын бір жаннан бар. Сонау 1998 жылы бұл бағаналарды тұрғындардың қақ төбесінен жүргізгенде шенеуніктер уақытша кейін сіздерді басқа жерге көшіреміз деп ант су ішіпті. Азаматтардың сол уәдені күтіп жүргеніне 24 жыл. Гүлжан Байнүкеева бағаналарды орнатардан бір жыл бұрын осы үйіне көшіп келіпті. Түгел көше болып кернеудің зардабын тартып отырмыз дейді ол. Онкологиялық аурудан жеңіліп бақиға аттанып жатқандары да қаншама. Өзі де бір ұлын жер қойнына берген. Adam ömrünü ziyan. Bizde köşemiz ağırmaydı adam çok. 100 adam bolsa son 75% ağırat. Osı bizim köşemizde tıratın 75% ağırat. Menim özüm onkologiyamen ağıram. Kızım da ağırat. Küyümde davleniye. Biz üçe adam tırsak, 4 adam tırsak son küyümüz uşotta tıramız. Сырқатқа қарсы күресер иммунитеттің әлсіздігінен ауру біткеннің барлығы осы көшенің тұрғындарына жабысатындай қысқа толқынды пештің ішінде өмір сүріп жатқандаймыз деп ашынған азаматтар бүгін энергетика министрі Болат Ақшолақовтың елордалықтармен кездесуіне де келді. Олар өз көшелерінде санитарлық норма талаптары бұзылғанын растаған, денсаулық сақтау министрлігінің қаулысы болса да неге әлі күнге дейін сең қозғалмай жатқанын түсінбейді ал. Менің 10 жастағы баламның бетінде ісік пайда болды. Біз онколог дәрігердің есебінде тұрмыз. Оған ота жасау керек. Біздің көшеде ересектерді бұлай қойғанда тіпті сау бала қалмай бара жатыр. Бұл не сұмдық? Азаматтардың қақпаған есігі қалмаған осы мәселеге жауапты Ақмола электр желілік үлестіру компаниясының өкілдеріне арызын айта барғанда мысқылмен жауап беріп, мыйығынан күліп шығарып салыпты. Бүгінгі жиынға да қатысқан олар басында ешқандай ереже бұзылмаған деп міз бақпады. Санитарно-нормовые правила соблюдены. Не соблюдены, там даже элементарно 20-метровки нет. У меня над головой проходит. Как соблюдены? Артынша құрдауласа бергенше бізді сотқа беріңдер деп қойып қалды. Мәселенің ең мәдениетті шешімі сотқа жүгіну. Бұндай бос әңгімеден еш нәтиже шықпайды. Менің басқа айтарым жоқ. Кейін даудамайды, үнсіз қағазына түрте отырып тыңдаған Болат Ақшолақов сөз алды. Негізінде бұндай кем-кетіктерді түзеген едік. Сіздер назардан қалай тыс қалғансыздар дейді энергетика министрі. Бұл бұрын өте үлкен мәселе еді. Осындай тым төмен ашық орналасқан электр желілері көп болды. Кейін олардың барлығы жерасты кабеліне алмастырылды. Сіздердікі секілді тұйық көшелер назардан тыс қалып қойған болуы керек. Көрейік, жағдайды бағамдайық. Бізге уақыт беріңіздер. Энергетика министрі бастапқыда орынбасарларымды жіберемін, олар жағдаймен танысады деген, бірақ артынша тоқтың зардабын тартқан тұрғындардың жай-күйін өз көзімен көруге уәде берді. Елдос Есенбол, Ернар Сайлаубаев, КТК, Елордадан.